Назарбаев зияткерлік мектебі. Шетелдіктермен тәжірибе алмасып отыратын озық мектеп Microsoft Teams деп аталатын онлайн оқыту платформасымен оқып жатыр. Оның ішіне WhatsApp-тың да Zoom мен BilimLand-тың де функциялары тұтас кіріп кеткен. Оқушылар кесте бойынша белгіленген уақытта сабаққа қатыса алады. Қатысу міндетті. Сабақтардың ұзақтығы 20 минуттан. Бізде 20 минуттан кейін үзіліс болады. Негізгі сабақтар түске дейін аяқталады. Түстен кейін осы Teams платформасында біз жеке консультациялар береміз оқушыларға. Платформаның артықшылығы көп. Мектеп партасында мұғаліммен бетпе-бет отырмасаң да, көгілдір экранның ар жағында оқушылармен дәл сыныптағыдай сабақ өтеміз дейді физика пәнінің мұғалімі. Бүткіл ақпарат қол жетімді балалар үшін, себебі файлға сіз тапсырмаларды алдын ала жүктейсіз. Сонымен қатар барлық пәндер үшін қазақ тілі пәні болсын, физика пәні болсын, бұл жерде тақтасы бар, өзінің тақтамен қалай жұмыс жасайды. Және бұл жерде мұғалім тақтамен жұмыс жасап жатқан кезде басқаруды оқушыға бере алады. Яғни оқушы өзінің шешімін бұл жерде сол басқаруды өзінің қолына алады да жүзеге асырылады. Мектепте оқушыға борыс татқандай аталмыш платформада виртуалды қалам ұстатып оқушыны тақтаға шығаруға мүмкіндік бар. Сондай-ақ ұстаздар оқушылармен үзіліс кезінде денсаулыққа пайдалы жаттығулар жасап отырады екен. Арасында 5-10 минут қоңыраулар да болады, көзге арналған жаттығудың уақыты болады, және де денеге арналған жаттығуды жасайтын арнайы уақыт бар.